Мемлекеттік сатып алу жүйесінде шикілік бар. Жыл басынан бері облыс бойынша 27 миллиард теңгені құрайтын 599 лотта заң бұзушылық айқындалған. Оның ішінде конкурстық құжаттамада заңсыз талап қарастырылған үшін жалпы сомасы 6 миллиард теңгені құрайтын 363 лотқа ескертулер жіберілген. Мұны аппараттық жиын барысында Маңғыстау облысының мемлекеттік сатып алу басқармасының басшысы Аят Қарсыбаев мәлімдеді. Осы және өзгеде жаңалықтар толығырақ келесі бейне материалда. Мемлекеттік сатып алу жүйесінің көлеңкелі тұстары азаймай тұр. Жыл басынан бері 300-ден аса лотта заң бұзушылығы анықталған. Конкурстық құжаттаманы алдын ала талқылау барысында жіберілген қателіктер үшін жалпы сомасы 132 миллион теңгенің 8 лотына ескерту жасалған. Атап айтқанда, Маңғыстау облысының құрылыс басқармасында жүргізілген тексеру нәтижесінде 14 заң бұзушылық тіркеліп, конкурс қорытындысы өзгертілген. Сала мамандарының айтуынша, мұндай қателіктерге мемлекеттік сатып алуды дұрыс жоспарламау әсер еткен. Мемлекеттік сатып алу қорытындыларының қарау барысында 20 миллиард 99 миллион теңгені құрайтын 79 лотты қалпына келтіру үшін ішкі мемлекет аудит департаментінен ескертулер жіберілді. Сонымен қатар талдау барысында бюджет қаражаттың уақытылы игерілмеуіне әкеліп соғатын негізгі факторларды анықтады. Олар мемлекеттік сатып алу жоспарын дұрыс жоспарламау, мемлекеттік сатып алу процесін уақытында жарияламау, өткен мемлекеттік сатып алу процесін өткізу барысында жіберілген заң бұзушылықтарының салдарынан құзырлы органдардың талабымен қайта өткізу фактілері. Отырыста өндірістегі қауіпсіздік мәселесі талқыланды. Жыл басынан бері жүргізілген тексеру нәтижесінде өңірдегі өндіріс орындарында 2000-нан аса кемшілік анықталған. Оның ішінде Қаражанбас мұнай мекемесінің өнеркәсіптік қауіпсіздік саласында 93 заң бұзушылық, Қазазот кәсіпорнында 15 заңға қайшы әрекет жасалған. Заң бұзушылық тек өндіріс орындарындағы қауіпсіздік саласында ғана емес, сондай-ақ тұрғын үй құрылысында да анықталды. Шаһардағы 4 көп қабатты баспана сараптамадан өткізілмей салынуда. Облыс әкімі бұл мәселені жіті бақылауға алғанын айтып, жауаптыларға бірқатар тапсырма берді. Толықтай заңсыз салынып отыр деп айтуға болады. Golden Towers, Маяк ЛТД, Аквадориум құрылысы 7, бәрін жинаңдар. Бәрін жинаңдар, бүкіл материалын бәрін алып келді. Бүкіл құрылысшылардың бәрін жинаңдар. Егер талапты орындамайтын болса, әңгіме басқаша болады. Онда әңгіменің бәрі құқық орындарына жіберіледі. Ал Таушық ауылында бәзбіреулер заңды белшесінен басып, рұқсатсыз жер қазып, құм алған. Аудан басшылығы бұл мәселеден бейхабар екендігін жеткізді. Өңірдегі қордаланған мәселе мұнымен шектелмейді. Ақтау қаласы мен Ақшұқыр ауылында заңсыз қоқыс қалдықтары төгілген. Ал Жетібай ауылында заңсыз мұнай қалдықтары төгілген. Жауаптылардың айтуынша, қазір бұл мәселеге қатысты қылмыстық іс қозғалған. Сондай-ақ аппараттық жиында өңірлік қоғамдық кеңестің атқарған жұмысы талқыланды. Айман Нұрмағанбет, Саламат Қайыпов, Айна Ақпарат.